қаламыздағы номер 16 мектебінде ертегілер әлеміне таңғажайып саяхат ат дрем тақырыбында көрме ұйымдастырылды. Сұлулық, махаббат, бейбітшілікке арналған көрменің жоба жетекшісі және жұмыс авторы Нафиса Мажитова. Көрменің атауын осы балалар үшін балалардың жылына арнап қойдым. Негізгі мақсат осы 16 мектепте жұмыс істеп келе жатқаныма не бары 3 ай болса, сол 3 айдың ішіндегі есеп беру көрмесі қойғым келді. Мақсат балалардың бос уақытын тиімді пайдалану. Үйірмеге қатысып отырған оқушылар ішіндегі ең белсенді қатысқан оқушылар марапатталды және көрмеде Дамелия есімді қызымыздың, Гүлсезім есімді қызымыздың көрмесі қойылып отыр. Ерекше бағаланып, суреттері ерекше бағаланып, акрил, гуаш, пластилинография техникасы бойынша жұмыстар жүргізілді. Көрменде күрделендіріп отырып, тақырыптар қойдым. Арнайы тақырыптар бойынша суреттер салып отырды оқушылар. Анималистік жанрында, композициялық жанрында суреттер салды. Бейнелеу өнерінің әр көрмесі бұл әр қашан сұлулық пен даналық әлемінің ашылуы. Балалардың жұмыстары шығармашылық қабілеттерін дамытып қана қоймай, табиғатты сүюге, таныс заттардың сұлулығын көруге үйретеді. Біреу үшін үйірме алғашқы кәсіби өнерге апаратын жолдың бастауы болуы мүмкін. Біз әсіресе жас суретшілердің жұмыстарын мақтан тұтамыз, дейді Кентау оқушылар үйінің директоры Халуа Мамбетбаева. Осы 16-шы мектепте жұмыс жасаған Нафиса ұстазымыздың азғантай уақытта талантты балалармен жасаған көрмесіне куә болып отырмыз. Мінекей бүгінгі сурет галереясын ұйымдастырып, оның жоғарғы деңгейінде өтуіне атсалысып отырған 16-шы мектептің директоры Жақсылық ағайдың ұжымына, Жақсылық ағайдың өзіне, сонымен қатар ата-аналарға үлкен рахметімді айтқым келеді. Бала қиялы мен арман тілегі ұштасқан шығармашылық көрме осылайша өзінің бір жылдық жұмысын қорытындылады. Көрмені қызыға тамашалаған ата-аналар мен көрермендер жас суретшілер жұмыстарына оң бағасын беруде. Балалардың сурет салуға деген құштарлықтары мол екенін бүгінгі көрмеден айқын байқауға болады. Я давно мечтала с детства о выставке, и вот моя мечта сбылась. Я хочу вам сказать, чтобы вы старались и добились того, что хотите. И хочу сказать спасибо своим одноклассникам, родителям, близким, учителям, потому что они меня поддерживали, и я смогла добиться, чего хотела. Я с детства хорошо рисовала, и сейчас уже неплохо рисую. Я хочу заняться карьерой художника. Көрмеге қойылған ең үздік туындыларға мамандар тарапынан орындар тағайындалып, оқушылар мақтау қағаздарымен марапатталды. Шарипова Сардиана, ученица 5 класса школы номер 16 имени Гагарина. За занятое первое место в конкурсе «Сказочное путешествие по живописи Апрель». Поздравляем! Награждается Эрга Шали Аялун, ученица 3-го Д-класса, школа номер 16 имени Гагарина, занятое 3-е место. Награждается Сисенбекова Диана, ученица 6-го Д-класса, тоже школа номер 16 имени Гагарина, занятое 3-е место. Награждается Нурмухамедов Сен, ученик 1-го Д-класса, тоже занятое 3-е место. Поздравляем! Так, награждается Лукичева Ева, ученица 6-го Д-класса, школа номер 16, занятое 1-е место. Поздравляем! Награждается Турсунбаева Элеонора, ученица 1-го Д-класса, занятое 1-е место. Молодец, поздравляем! Зал аплодисменты! Награждается... Көрікті көрмемен қатар әсем әнімен, мың бұралған биімен, көрерменді тамсандырған өнерпаз балаларда ән айтып көпшілікке тамаша көңіл-күй сыйлады.
Ата-аналар балалар үшін осындай керемет мүмкіншілік сыйлап отырған жоба жетекшісі және жұмыс авторы Нафиса Мажитоваға алғыстарын жаудырды. Көрсетім осы үшінші сыныптан бастап сурет үйірмесіне қатысып келеді. Өстіп қызымды қолдағанына Нафиса Мажитовна үлкен алғысымды айтқым келеді. Өстіп бұл бірінші көрме емес, үшінші төртінші көрмесі. Осы көрмемен аяқталмай, ары қарай жұмысы дамып, үлкен биік шыңдардан көріне берсін деп көріне беретініне сенімдімін. Бүгінгі көрмедегі барлық жұмыс қызықты. Ұйымдастырушылардың сөзіне қарағанда балалар сурет көрмесі алдағы уақытта да дәстүрге айналып, жыл сайын өткізілмек. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Беситов, Тұран, Түркістан.